Сәлеметсіздер ме эфирде интервью ОЗД бағдарламасы сіздермен бірге Айгерім Әкімжанова. Халықаралық Еуразия кинофестивалі отандық және шетелді кино туындыларды кеңге танытып, насихаттаумен қатар саланың басы-қасында жүрген белді мамандары, актерлер мен режиссерлері, жалпы кино өндіріске қатысы бар деген тұлғалардың басын қосатын дәстүрлі диалогтық алаңға айналып отыр. Бүгін біз танымал кинорежиссер, сценарист Дүлдүл Ақын, жазушы Қазақстанның кинематографистер одағының басқарма төрағасы және 15-ші халықаралық Еуразия кинофестивалінің президенті Ермек Кәрімжанұлы Тұрсыновпен әңгімелесетін боламыз. Ермек Кәрімжанұлы, сіз мағынасы терең танымдық фильмдер түсіресіз, ерекше сценарийлер жазуға аса дейін қоясыз. Қазақстандық қаламгерлердің кітаптарын аударып, кинематографистерді басқарасыз. Осының барлығын қалай үлгеріп жүрсіз? Буду ли я это все делать и успевать, сколько мне на это времени уйдет? Просто есть какие-то обязательства. Менен, сен бұнымен айналысасың ба? Жобаны жүзеге асыруға қанша уақыт керек деп ешкім сұрамайды. Адамдардың алдында жауапкершілік деген бар. Бұл қоғамдық іс болғандықтан жазылмаған адами міндеттерді орындауым керек. Ал жеке әуестіктерме келер болсақ, әдебиет жанрмен айналысу жаныма жақын іс. Мен уақыт табылып жатса қалам тербеп, жиналып қалған мұрағаттарымды ақтарып отырғанды ұнатамын. Осындай сәттерде өткенге көз жүгіртіп саралап, болашаққа жоспар құрамын. Ал әлеуметтік шаруалар мен қоғамдық міндеттеріме келер болсақ, ол да көпке керегіз. Одақ бойынша жолда шораларым мен қауым менен жаңа туындылар күтеді. Ол күнделікті қарбалыс, барша адамдардың басынан өтетін істер ғой. Ең бастысы, өзімнің фильмдерімді шығаруға асықпаймын. Мәселен, бір сценарийдің портфелімде жатқанына 25 жыл болды. Фильмы. У меня, допустим, один сценарий лежал 25 лет в портфеле. Соңғы кездері Қазақстанда түрлі деңгейдегі көптеген кино байқаулар ұйымдастырылып отырады. Тіпті қысқаметражды фильмдер фестивалі жиі өтетін болды. Қазақстанда жас кинематографистердің қатысуымен қайырымдылық шаралар болып тұрады. Мұндай шаралардың көбеюі елде кино өндіріс саласына бөлінетін көмектің көрсеткіші ме? Әрине, бір жағынан түрлі деңгейдегі фестивальдердің көп болғаны жақсы. Бұл дегеніміз, адамдардың осы салаға қызығушылығы күннен күнге артып келетінін білдіреді. Кино өндіріске араласқысы келетіндердің қатары да жыл санап өсіп келетіні байқалады. Мен былтыр Павлодарда ұйымдастырылған фестивальдердің біріне қатысып қайттым. Қысқаметражды фильмдердің байқауы болды. Фестиваль жақсы деңгейде өтті. Меніңше осы текті байқаулар бір реттік болмауы керек. Жиірек ұйымдастырылса игі болар еді. Біз өткен жылы бір жарым жылдың қорытындысын жасадық. Қазақстанда бір жылда 74 толық метражды фильм түсіріліпті. Бұл көрсеткіш еліміз үшін үлкен жетістік деп санаймын. Қазақстанда кино өте аз шығады. Осы салаға ат салысып жүрген бірнеше әріптесімнің есімдерін атап өте аламын. Олар Серік Өтепбергенов, Сатыбалды Нарымбетов, Жанна Таушанова, жас режиссер Айдын Сахаман. Бұл жандар шынайы туынды жасауға тырысып бағады. Айдын Сахаман, вот молодой режиссер, Жанна Таушанова. Я перечисляю молодых ребят. Они занимаются, пытаются делать настоящее кино. Қазақстанда жылда өтіп тұратын дәстүрлі Еуразия кинофестивалі халықаралық кинопродюсерлер қауымдастығының регламенттеріне сай келетін бірден бір шара. Жылдан жылға байқаудың беделі асып, өз мақсатына жақындап келеді. Ол әлемдік кино қауымдастықтың А-класты байқаулар тізіміне ену. Кинофестивальдің президенті ретінде сізге қандай міндеттемелер жүктеліп отыр? В этом году фестиваль проводится в 15-й раз. То есть у этого фестиваля уже есть своя история, правильно? Биылғы жылы осымен фестиваль 15-ші рет өткізіледі. Бұл дегеніміз біздің байқаудың өз тарихы бар деген сөз. Еліміздің мәдени өмірінің айтулы шараларының біріне айналды. Фестивальдің тағы бір мақсаты әлемге елді таныту. Шара арқылы жер жаһанға мемлекетімізді насихаттау. Құр барын емес, дамып келетінін көрсету. Кино туралы арнайы заң қабылданды. Онда шетелдік компанияларға көптеген жеңілдіктер қарастырылған. Фестивальда құжатты таныстырып, жұмыс құралына айналдыру мақсаты тұр. Биыл бізге кино өндіріс саласының көптеген белді тұлғалары келеді деп күтілуде.
түрлі дистрибьютерлер, продюсерлер, экран сыртында қалатын кәсіби мамандар қатысады. Сондықтан біз кезекті байқауды жұмыс алаңына айналдыруды жоспарлап отырмыз. Шеберлік алмасып, тәжірибе бөлісіп, пікір таластыру және қазақстандық кино майталмандармен бірлескен жобалар құру мен кино өнім жасауға басымдық беріледі. Басты көздегеніміз де осы. Сіз Евразия кинофестиваліне қатысатын режиссерлерден не күтесіз? На этот раз свыше 100 картин мы просмотрели, отобрали 12. Бұл жолы 100-ден астам кинокартина сараланып, тек 12-сі іріктеліп алынды. Өте әсерлі, терең мағыналы жұмыстар. Әсіресе, кәріс фильмі аса шебер түсірілген. Сахалық кино туынды да жақсы жасалған. Таңдау жасалған еңбектердің бәрі мықты. Олардың көргендер жаңа бір әсерге бөленіп, өздеріне қажеттіні тапса деп үміттенеміз. Кино дегеніміз эмоция, көрермен жан дүниесімен сезініп тамашаласа дейміз. Жду, чтобы эти фильмы проявили эмоции у наших зрителей. Евразия халықаралық кинофестивалі 1998 жылы құрылды. 2010 жылдан бері байқау жыл сайын Қазақстанның бас шаһарында өтіп келеді. Дәстүрге сай қала күні қарсаңында ұйымдастырылады. Қала күнін атап өтуде фестиваль мәдени шаралардың ажырамас бір бөлігіне айналды деп санайсыз ба? Хотелось бы насытить его и его программу какими-то. Байқау бағдарламасын дәстүрлі түрде нақты бір ауқымды шаралармен қанықтыра түсу керек. Себебі елдің сала майталмандарымен қатар әлемнің үздік деген мамандары келеді. Бұл жай ғана қатардағы қарапайым кездесулер емес. Фестивальға асқан жауапкершілікпен қарау қажет. Ол өзінің жемісін беруі тиіс. Мен фестиваль жұмысының осылай болғанын қалаймын. Агласты фестивальдер қатарына ену жағына келетін болсақ, бізді қазіргі таңда барша әлем таниды. Евразия фестивалі дегенде қайда өтіп, қалай барусында ешбір сұрақ туындамайтын кезге жеттік. Әлемге танылған халықаралық каталогқа кірген көптеген тәжірибелі кинематографистер өз көңілдерін бөле бастады. Бұл істі аяқсыз қалдырмай жалғастыру керек. Осы маңызды шаруаның басы қасында жүрген әрбір адамға білдірер алғысым шексіз. Ортағысты көп болып бірігіп жүзеге асыруымыз қажет. Бұл мейрам салтанатты шара. Көпшілік тағатсыздана күтетін шаралардың біріне айналды. Бәрі үлкен дайындықпен келеді. Кино өндіріс саласының маңызды әрі беделді байқауы халық игілігіне айналуы керек. Его знают, к ним готовятся. Ну, конечно, это большое дело. Соңғы кездері Қазақстанда түсірілетін тарихи картиналар аса танымал болып келеді. Оларға деген сұраныс жылдан жылға артуда. Сапасы да сын көтереді. Сіздің кәсіби көзқарасыңызға сай әлемдік кинорейтингтің алғашқы сатыларынан көріну үшін отандық фильмдерге не жетіспейді? Мәселен, Қазақ хандығының тарихын шынайы тұрғыда бейнелеу тапсырмасы беріледі. Ол күрделі жұмысты, терең зерттеуді қажет ететін аса маңызды. Ол шаруаға асқан жауапкершілікпен қарау керек. Саяси, тарихи жағдайларды ескерумен қатар, бұл іске бар жан тәніңмен берілу қажет. Өткен дәуірдің батырлары туралы телехикаялар жасауға тапсырыстар түседі. Бұндай тарихи теле өнім жасау үшін үлкен дайындықпен келу керек. Өте жауапты. Адам осыған дайын болған абзал. Ондай дүниелерді шын мәнінде жасауға ниетті болғандар ғана жұмысты сапалы орындайды. Әрі жоба болғандықтан бюджетін нақты есептеген жөн. Оны құр ғана түсіру аздық етеді. Оған жұмсалатын қаржы жеткілікті болу керек. Кейін оны саталатындай болу керек. Соның бәрі ескерілген соң негізгі іске кіріскен дұрыс болады. Бүгінгі таңда қазақстандық жасөспірімдер америкалық фильмдердің кейіпкерлеріне еліктейтіні құпия емес. Өзіміздің батырларымызға үгіт жасаудың маңызы қанша? Я всегда говорил, что мы будем состоятельны тогда, когда наши дети. Әрине, бұл өте маңызды. Мен әр уақытта біздің бүлдіршіндеріміз мәмлүктер немесе қазақ батырларын үлгі тұтып, соларға қарап бой түзегені жақсы деп айтып жүрмін. Қазір біз осы жағына келгенде ақсап тұрмыз. Балаларымызға ертөстік, қозы көрпіш немесе қаңбақшал ертегілерін оқымаймыз. Ескі аңыз жырларда біздің бар тарихымыз тұнып тұр. Сол көне шығармаларда баланың ой өрісіне таныс анимация, кино тіліне салу керек. Сонда ғана көздегенімізге жетеміз. Корневые вещи упаковывать, может быть, кинопродукт, это может быть анимация. Сөз соңында біздің телекөрермендерімізге өзіңіздің ізгі тілектеріңізді жолдасаңыз деймін. Қарапайым көрермен жақсы фильмдерді тамашалаудан үлкен ләззат алсын деп тілеймін. Қазақ ТВ арнасынан алыстамаңыздар. Осының бәрін осы арнадан табуға болады.
Ермек Кәрімжанұлы, қызықты әңгімеңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Сізге үлкен рахмет, әйгерім. Сіздер интервью ОЗЭДэй бағдарламасын тамашаладыңыздар. Қазақ ТВ арнасында қайта жүздескенше.